Ақорда мен Көкорданы кімдер биледі? Бұрынғы қазақ хандары қандай болған? Не өсиет қалдырды? Қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығы қызметкерлері хандардың тарихын топтастырған көне кітап тапты. Мұны татар тарихшысы Шахабуддин Марджани жазған. Ескінің көзі бұл қолжазбаны сақтап келген түркістандық Нұржан Болғанбай есімді азамат. Қасым хан туралы бар, бұрындық хан деген, Хақназар хан туралы. Маман қолындағы мына кітап Қисмоллай Мұстафат Акбар Ахуал Бұлғар Татар деп аталады. Шамамен 1883 жылдар жазылған кітапта қазақ қандарының тағдыры, жүрген жолы, ұстанған ұстанымы, басқа елдермен қарым-қатынасы баяндалған. Бір сөзбен айтқанда, Ақорда мен Көкорданың тарихы тәпсірленген. Татар тарихшысы Шахабаддин Марджанидің Әл-Мұстафат еңбегі. Бұл еңбекте Қазақстанның тарихына қатысты, оның ішінде мінекей қазақ хандарының шежіресіне байланысты өте құнды деректер берілген. Ақорда деген мемлекет білесіз ғой, ол Алтын Орда кезінде Алтын Орда екіге бөлінген. Көкорда және Ақорда. Ақорда енді қазақ хандығы сол Ақордан негізі болады. Сол Ақорда туралы олардың хандары және қай кезінде өмір сүрген оның хронологиясын жазады. Қандай бір саясат, кіммен бір дипломатиялық қарым қатынас болған, сол туралы қысқаша мағлұматтар бар. Елден жиналған құнды қағаздар ішінде Қожа Ахмет Яссауидің 1904 жылы басылған жырларының нұсқалары да кездеседі. Көрмені ұйымдастырушылар жас ұрпақты рухтандыру мақсатында бұл көне кітаптардың алатын орнына ерекше дейді. 150-ге жуық қолжазбалар мен сирек кітаптарды біздің ұлттық орталық қорына қостық. Енді жалпы айтқанда бұл кітаптар қайдан қалай келді дейтін болсақ, бұл кітаптардың барлығын әрбір облыстағы ғылыми мекемелерде, және мешіттерде, музейлерде, және жеке тұлғалардың қолында сақталған жазба деректер болып табылады. Әрбір қолжазба біздің рухани мұрамыз, өткен тарихымыз болып табылады. Сирек кітаптар орталығында бір-біріне ұқсамайтын 150-ге жуық көне жазба деректер топтастырылған. Бұл жазбалар түркі және араб тілінде жазылған. Ал хандардың тарихынан хабар берер қолжазба түркістандық молда Болғанбай Байсейітұлынан балаларына аманат болып қалған. Асан Темір Қаршығұлы, Мерей Талап, 24 кезет.